Братишкалар, бірінші курстың бірінші семестрін конкретно бітіріп тастадыңдар, жарадыңдар. Әдеке, дұрыс айтасың, бауырым. Жігіттер, енді біз сендерді ұрмаймыз, соқпаймыз, інілеріміз болып қаласыңдар, араласамыз. Бірақ та төртінші курста ақтауский малой деген ағаларың бар. Бүгін практикадан келіп жатыр. Алтын жүзік, жылтыр казахстанский спортивка, айфондарың болса, тығыңдар. Ол өте жауыз, қасқыр мінезді, Ақтау шулатқан. Братан! Келді! Кім келді? Малой келді, малой! Yeah. Tricky. Let's Ассалаумағалейкум, братан. Е, щеголдар, кешке үш балық, үш икра, үш қазы күтем үшінші комнатада. Малый повзрослел.